Так, бүгінгі біздің сабағымыздың тақырыбы ол A, B, C бұрыштары. Яғни бүгін біз осындай үш бұрыштарды салуды үйренеміз. Уф, мен вообще сабақ оқығым келіп жатқан жоқ. Мынау ағай да бір ызыңдап, әйтеуір бірдеңке түсіндіріп жатыр. Бір, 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 бір. Ай, так, A, B, C. Так, тақтаға кім шығарсам болады? Эй, Нұрай, сен тақтаға шықшы. Уф, жоқ, ағай, мен сізге қанша айтамын, менің атым Нуайка, Муайка, Нұрай емес. Біріншіден, екіншіден, мен вообще сабаққа қатысқым келіп тұрған жоқ. Ішіңізді қойсаңыз, қоя беріңіз. Уф, жоқ, неғып сен қайта-қайта өстіп сабақта вообще дымды да тыңдамай отырасың, а? Жоқ, вообще, қара, хотя бы саған түсіндіріп көрейінші. Жоқ, ағай, маған вообще түсіндірудің де керегі жоқ. Короче, достар, бәріне сәлем, сәлем, сәлем. Бүгін біз осындай геометриядан беретін ағайдан қашатын боламыз. Яғни бұл ағай, білесіздер ма, мен вообще сабақ оқымаймын да, и всегда мен сабақта отырсам, тақтаға шығара береді. И потом, достар, қазір әңгімені жалғастырамын. Бірінші біз есіктен шығып алайықшы. Әй, сен қаша бердің, мен сонда мылқау деп ойлайсың ба? Достар, короче, бізді көріп қойды. Oh my God, достар. Ну ладно, басынан бізді қайтадан кіргізіп тастады. Бізді қайтадан кіргізіп тастады. Қараңдар, біз үйге штор іліп, короче, сондай болып жатыр. Қараңдар, вообще мына жақта мынау ағай деген. Давайте тез, тез. Oh my God, давай, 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 давай. Достар, еще мынау ағай деген еденнің бәріне су төгіп, әйтеуір бір жаман қылып тастаған. Мынау кім тағы төрт бұрышты? Так, oh my God. Все, достар, мен бірінші рет в жизни осылай өзімнің геометрия ағайымнан қашып көрдім. Алдыңғы бөлімдерде, яғни алдыңғы видеоларда мен химия апайдан, ойбай, химия ағайдан, химия апайдан қашқанмын. Мына жақта қандай тесік? Енді қай жаққа барамыз? Так, мына тесікке түсетін сияқтымыз. Oh my God, достар, фу! Короче, мынадай вообще дымды да түсініксіз. Малский, короче, осындай прям сасық жерге келдік. Бірақ бұл, әрине, самый худший емес. Бұдан да жамандар, oh my God, бұдан да жаман нәрселер болады деген ойдамын, достар. Әрине, бұдан да жаман нәрселер болады деген ойдамын. Потому что мынау әлі чепуха. Так, ей, ей, жынды екен ғой, а. Уф, достар, ай, мынау шыбын деген қанды ішті ғой. Достар, мә, жаз басталып, шыбын деген қандарыңды прям соғып жатқан шығар. Вообще ұйықтатпай жатқан шығар даже, да. Понимаю, понимаю. Достар, уже бізде 3 минут болды, мен әлі мына уровеньде тұрмын. Ну ладно, достар, менің видеомды көріп жатыр деген ойдамын. Және де мен осы алдағы бір 4-5 жылда деп қуып кетсең, иә, алдағы жылда. Жоқ, достар, прям алдынан келіп тұрмын. Секіру, осы секіру деген белгі басылмай қалды. Осы алдағы уақытта мен менің видеоларым көптеген просмотр жинап жатыр. Енді, достар, давайте, менің уже көп видеоларым күтіп жүрген шығарсыздар. А, достар, наконец-то! Короче, менің алдыңғы видеомда, ойбай, үлгермей қалдық қой, бір ұл ма, қыз ба, білмеймін, жазыпты: «Давай бір ойын ойнайық, менің никнеймім» деп бүгін жазып жіберіпті. Сосын мен оған келістім, но мен оған вообще графикті де айтпадым. График деп, типа қашан ойнаймыз, оны айтпадым. Поэтому түсініксіз болып қалды. Если бұл видеоны көріп жатсаң, мен ойнай алмадым, короче. Так, ана жақта менің ағайым жүр. Так, енді, достар, как думаете, қай жақпен шығып кетсек болады? Ішімен жүзейін ба енді или тез жүру ма? Бәсе, угадала, достар. Короче, мынау тез жүруге арналған. Түсіп кеттік. Oh my God, вообще түсініксіз болып кетті последние не кездер. Все, ну ладно, это предпоследний ойын айтамын. Так, о, так, былай, былай, былай па. Мә, достар, второй попытки. Мен еще предпоследний деп қоямын. Ну ладно, это была последний. Так, мә, достар, біз машинаға қалып кеттік. Құрсын, тірелейік, тірел, тірел, тірел. Все, ей, а, былай екен ғой, лестницадан не еткенбіз ғой. Мен қайтадан анау уровеньде өтеміз ба деп шошып кетсем. Так, все. Oh my God, достар, это невозможно. Ойнап айтамын. Все, басынан, достар, қараңдар. Мен всегда видео түсіремін, өздерің де білетін шығарсыңдар. Всегда 5-те, еще сағатте қуып кетті. Ей, oh my God, достар, түсіп кетті. Ой, достар, басынан. Ну ладно, мынау енді ойын жестко демеймін, нормально, қиын екен. Так, о, ровно тұрдық, иә. Так, все, біріншісін өттік наконец то. Так, екіншісі. Так, oh my God, достар, басынан ба еще или ортасынан ба? Достар, еще басынан. Уф, ну ладно. Так, все, енді екіншісі. Все, енді мынау. Все, о, о, все, тағы бір тал өтсінші. Все, ну наконец то. Так, третий. Так, өтіп алсын. Так, енді последний. Наконец то, достар, өтті. Енді бізде не күтеді? Бұл біздің ағайымыздың, вроде, геометрия ағайымыз ғой. Енді сол ағайдың үйіне тап болып кеттік. Че то мынау бассейн ба или че? Что здесь случается? Бізді бассейнге батырып жіберді, понимаете, да? Ё-моёшкин. Так, уа, мынау, короче, бара бара жоқ болып бара жатыр. А по пути кіріп кетті дәріге, қуып кетсін, достар. Ладно, уже қаншаншы попытка мынау? Ну ладно, басынан болса, видеоны до конца көреді деген ойдамын, достар. Мә, мынау разноцветный, күшті баллондар екен, жазға как раз деп қуып кетсең, иә. Так, oh my God, а наконец, достар. У, так, все, енді мындай лестницаға, че то лестницаға мін дейді маған. Мә, достар, мына енді прям бомба, күшті екен, күшті ойын екен. Қараңдар, мынандай, о, секіреміз, секіреміз. Все, потом что здесь делать то? Так, ой, а сонда мына буларға типа тимеу керек, иә? Ана булар ашылмайды ма сонда? Басынан. Так, о, все, енді келесі. Ей, түсінбедім. Или ана екі талдың ортасынан секіру керек па? Так, ну ладно, басынан. Так, так, о, енді, oh my God, о, наконец-то, достар, мына уровеньде де өттік. Енді че то мен подозреваем ше. Қараңдар, мне кажется, ой, достар, мне кажется, мен не істеп жатқан сияқтымын? Аты қандай еді? Химия ағайдың кабинетіне өтіп кеткен сияқтымын. Алдыңғы күні осындай типа проходтар жасап қойған ғой. Алдыңғы күні не істеп едім ше? Ой, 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 о, наконец то. Так, все, алдыңғы күні мен химия ағайдан қашқаным. Ол ағай енді өте строгий. Ну ладно деп қашқаным. Еще қашу сработало у меня, если хотите, посмотрите. Так, ей, так, бастапқы жерге қайтадан пайда болдық па че то, иә? Достар, қараңдар, бастапқы жерге қайтадан пайда болдық. На мас, ебай, достар, короче, я мына қызыл жерге өтіп, қызық жерге өтіп кеттім. Короче, мына жерде мынандай, біз алгебра кабинетке өтіп кеттік. Короче, былай былай өтіп жатыр. Бағана химия, қазір геометрия, енді алгебра. Алгебра деген математика. Енді бізге сұрақ қояды. Ал если сұрақтарға дұрыс жауап берсек, әрине, біз өтеміз. Енді мен математика екенімді білесіздер. Ана жерде сұрақ қойыпты: бірге екіні қосылғанша? Әрине, үш. Короче, осы үштің жанына тұрамыз және де мынау мына жақтан өтеміз. Енді келесі сұрақ: үштен бірді азайтамыз. Әрине, екі. Ей, не, че то, а, достар, мына оян кетті ғой деймін. Беске бесті қосамыз, 10. Так, мына оян кетті ғой деймін. Екіге екіні көбейтеміз, төрт. Так, оян кетті вроде. О, все, шықтық. Ана бәсе оян кетті. Так, енді мына жерде біз не істеуіміз керекпіз? О, қараңдар, короче, біз кілтті іздеуіміз керек. Либо қызыл кнопканы басамыз. О, нені айтсаң, соны табамыз. Все, қызыл кнопканы басу керекпіз, чтобы есікті ашу үшін. Сосын ары қарай біз қашамыз. Ары қарай біз енді спортзалға пайда болып кеттік. Е, уже спортзал ма, не, шашки ма, не? Так, енді не істейміз? Енді че то мына жақтан шығамыз ба? О, шықтық. Oh my God. Так, енді лестница ма? Че то, че то лестница. Так, все, потом, потом что? Ей, не? Так, енді қайда, достар? Че то я не понимаю. Или мына есіктен кіреміз ба? Так, о, мына есік жабық. Че то бүкіл жер жабық. Или че то, че то. Да, давайте любой есікке кіріп көреміз. Қайсы есік ашық болады, қайсы есікке кіруге болады, сол есікпен проход өтіп кетеміз, короче, потом қашып кетеміз. Мына есік те жабық. Так, потом бізде енді қандай нәрсе бар, қандай проход бар? Как думаете, достар, қай жаққа кіреміз? Oh my God, мен шатасып жатырмын уже. Так, а find, а, достар, достар, енді түсіндім. Қараңдар, мына жерге өту үшін бізге осындай сары түсті кілт керек. Сол кілтті табамыз. Так, кілт қайда екен? О, так, так, ну ладно, жоқ. Енді кілтті қайдан табамыз, достар? Мына жерде тоже жоқ. Так, как думаете, кілт қай жерде? Или мына ойынды сіздер ойнап көргенсіздер ме? Если ойнап көрген болсаңыздар, нечестно. Так, так, или как думаете, мынандай алған дұрыс па, мындай ұратын? Или че-то, че-то, че-то. Так, достар, вообще мынау қиын болып кетті ғой. Қайда кілт? Кілт қайда? Берсеңдерші маған кілтті. Так, мына жерде жоқ. Енді қайда? Так, че-то, достар, табылмай. Ема, достар, уф, шүкір! Мен бағана ана сарай сияқтыға кірдім, любой кабинеттердің есігін ашып көрдім, вообще таба алмадым. Енді наконец-то мә, осы ойынды аяқтайын деп жатыр едім деп ойын айтамын. Все, енді кілтті таптық, таптық. Енді бағанағы жерді табуым керекпіз. Ана несі бар, ключ керек деген. О, все, стрелка көрсетіп бүкіл тұр екен ғой. Все, енді ашамыз. Потом қайда? Мына жер есік жабық. Енді лестница, последний вариант, лестница. Потом че-то не, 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 не. О, ема, 10 секундта үлгеруге. Е, достар, короче, 10 секундта ана жерге үлгеріп бару керек екенбіз. Қараңдар, 10 секунд. Ал, кетті уақыт. Бір, екі, үш, төрт, бес, алты. Мә, достар, алты дегенде сразу кетті. Қараңдар, 10 секунд толған кезде уже бітеді. Көрдіңдер ма? 10 секунд бітті уже, все, жоқ болып кетті. Все, келесі. Потом біз осындай лестницаға, ой, лестница, типа шкаф. Ой, че, а не істеу керек? А, так, мына жерге барамыз. Потом мында, вау, водопад, короче. Потом мына жерге кіреді екенбіз. Потом кіргеннен, типа, бізге план ретінде көрсетіп жатыр, достар. Все, біз орнымызда қатып қалдық уже, ничего не зная. Эй! Так, достар, бағана мен кілт сияқты ма, бір бөлек көрген сияқты едім. Ну ладно, басынан кіреміз, мынандай стульяларға мінеміз. Потом қараңдар, бүйткенде уже мына жақта кілт сияқты пайда болып тұр. Ну ладно. Ой, ой, достар, бағана тура бағанағыдан не істеп кеттім? Құлап қалдым. Ну типа да де. Все, енді былай, былай, енді точно осторожнее болу керек. Oh my God. О, все, енді мына жерге бәсе, мына, ой, мынау кілт па деп ойлап отырсам. Oh my God. Так, все, енді былай, былай, потом былай, потом тағы стрелка ма? Oh my God. Так, а, все, о, все, бағана көрсетіп жатыр еді, иә. Все, осыған екен ғой, осыған кіреді екенбіз ғой. Все, наконец-то. Енді осындай, о, мынау не? Так, о, жасыл, фу, мынау не екенін білмеймін. Мындай жасыл не екенін білмеймін. Все, енді мынандай, мынау, типа, я думаю, что это грибок. Все, мына грибокқа секіреміз. Мен комментарий жазып жібермеңдер, мынау грибок емес қой деп. Мен білгенімше сен, ағай, ей, бері кел, бері. Ой, ағай, не деген ағай мынау, ешекбас? Так, не істейді бұлай? Не істеп тұр? Подсказка, ну типа стрелка. Енді exit, мынаған кіреміз, есікке. Oh my God, құтылып кеттік, короче. Ей, мынауға кіре ала ма? Или все, иә, да, все, да, все, да, все. Мына жерге дым түсінбедім, достар. Не істейді бұда сонда? Типа жасыл жанғанда жүрмеу керек па, не бәле мынау? Так, жасыл, потом фиолетовый, потом жасыл. Ей, а, типа ашық есікті табу керекпіз, иә, достар. Все, енді мына жерге дедік, потом мына жерге дедік, потом жасыл емес, мына жақта қызыл дедік. Потом, мне кажется, тоже мынау. Мә, достар, біз, әрине, дұрыс таптық. Потом мына ойын бітпей кетті ғой. Так, не істейміз? Мына жаққа кіргізбейді бізді. Бізді кіргізбейді. А, мына есік бар екен ғой, потому что мына деген вообще миды шатастыратындай ғой, достар. Мына гитара. Мына типа пианино, достар. Ну, типа пианино, ну, типа, да, ну, типа, типа. Так, все. Енді, достар, что-то бір жерге пайда болып кеттік. О! Ей, достар! Мынау бізде қайда кетті? Біз қуалап жатыр ма, не істеп жатыр? Ей, достар, кстати, мынау бізде не ғой? Асханашы апай ғой. Так, ей, мынау шын екен ғой деймін, иә? Басылмайды да ғой. А, басып жатыр екен ғой мен, оказывается. Так, все. Так, все. Баса береміз, баса береміз, баса береміз, баса береміз. Уже азайып жатыр ма? О, боже мой, енді 71. Енді мына нольға жеткізу үшін, а, 65. 80 бола алмай қалды, достар, мен 80 дейін дедім. Ну ладно, 80-ге жетпей қалдық. Все, мынау енді оңай сияқты. Мынау вообще супер оңай. Просто бір қиындығы осы 100-ді азайту. Мынау әрең азайды. Мен қолмен басып жатырмын, басып жатырмын. Короче, потом мен телефоным обзор десің, иә. Мынау жүректе не? Ойбай, жердегі періштелер ме еді? Сол, типа бұл бізде медресе деген бар, сода бізде ас берген. Асының артынан естілген керек. Мынау менің медресем. Бұған, короче, не істеген ғой. Алты ақ пайыз, бір ақ пайыз қалды. Oh my God! Все, все, жеңдік. Потом, айта берейін әңгіме. Мына жаққа бара алмаймыз. Мынау талып өліп жатыр. Потом не айтып жатыр едім? Медресе туралы ма еді? Короче, все. Сонда медресе, типа естелік ретінде берген бізге қағаздар, бізге тамақ берген. А, кстати, бізге тамақ берген. Ресторанский типа тамақ жасап берген үлкен апайларымыз. Сол апайларымыз жасап берген тамақ, қоштасу шайы болды ма? Сондай тамақ жасап берген. Потом сол дастарханда осы тұрған бізге естелік ретінде. Енді мынаны бұзамыз. Все. Ей, ну вот, все, наконец-то. Енді, достар, вообще ойын бітпей кетті десің, иә? Енді мында вообще көмір, түсініксіз осындай. Түсініксіз бір бәле. Все, көмірге тимей өттік. Енді, oh my God, так, все, oh my God, oh my God. Мынада миың шатасуға ғой, достар. Так, былай, енді былай, так, былай, о, былай, все. Енді бізде мына жақта лазер. Ну, типа лазер, да. Типа ойында. Ой, өте не істеп тұрмын? Енді мына жақта алмаз ұрлаймыз ба, не істейміз? Так. Что-то я не понимаю. Алмаз ба, не істейміз? Достар. Так. Так, так, так. Қайда, қайда? Зачем? Не үшін? Когда деп қойып кетсең, так. Не істейміз? Oh my God. Қайда, достар? Не істейміз? Болды ма? Ойын бітті ма? Десең, иә, так. Алмаз, не істейміз бұны? Жынды екен ғой, иә? Так, секіріп жатырмын. Е? Қандай? Секірдім. Е, не істейміз? Или все, мәремізге жеттік па біз? А, айтыңдаршы. Вроде все, ойын аяқталды ғой деймін, иә? Или артқа кетеміз ба? А, или қайтадан артқа кетеміз. Деп қуып кетсең, иә? Или мына жаққа ма? Е, мынау 6-7 деп тұр ғой. Е, 6-7 деп тұр ғой, анау 6-7. Ладно, все. Енді былай, былай, былай. Ой, тиіп кеттік қой. Короче, достар, мне кажется, бұл же ойынның целі алмазға жету. Ну, типа, алмаз алу да. Енді біз алмазды алдық. Потом все, ойын аяқталды. Мәремізге жетті, қараңдар. Мен уже алмазды көріп мәзбін. Ой, әлі емес. Вот, все. Алмазбен бірге фото, селфи десең, иә? Так, все, кішкене дұрыстап тұрайықшы. Ой, все. Алмазбен бірге селфи. Бәріне сау болыңдар, достар. Және де бүгін мен сіздермен болған Мойка, Мойка, және де давайте подписаться етеміз. Сосын мен Мистер Бист сияқты танымал айта берсең, иә, әр видео Мистер Бист сияқты танымал болған кезде сіздерге осы сияқты шытырман оқиғалар ұйымдастырамын. Всем пока!